Жамбыл облысында биыл 8 мыңға жуық адам жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы арқылы жұмысқа орналасқан. Тұрғындардың әлеуметтік жағдайын көтеруге бағытталған бағдарлама өңірде сәтті жүзеге асуда. Жыл сайын кәсіпкерліктің арнайы курсынан өтіп, өз ісін ашып жатқан жандар жетерлік. Толығырақ тілші бейнематериалында. Елдегі кедейшілік деңгейін төмендету тұрғындардың тұрмысын түзеу мақсатында жүзеге асып жатқан бағдарламаны жамбылдықтар да өз кәдесіне жаратуда. Соның бірі Қордай ауданының тұрғыны зейнеткер Қарлығаш Сырлыбаева. Ол ұлғайған жасына қарамай еңбек етуді жөн санап, арнайы бағдарламаның көмегіне жүнген. Бүгінде тірлігі алға басып, пісіретін тәтті өнімдеріне сұраныс артып отыр. 2020 бағдарламасы бойынша 3 миллион кредит алып едік. Өзімізге керекті ғана құрал саймандарын алып жүргізіп жатырмыз. Шығарған өнімдеріміздің әрқайсысы өзінің орны бар. Заказ бенен алады, тойға алады, базарға шығарамыз, Алматыға барамыз, Шуға апарамыз. Ешбір затымыз қалып қойған жоқ, үлгере алмаймыз. Алғашында үш жұмысшымен тірлігін бастаған цехта бүгін 10 адам еңбек етеді. Дені жергілікті тұрғындар. Солардың бірі Сәуле Жайманова. Ол жақын жерден өзіне ұнайтын жұмыс тапқанына дән риза. Өзімізге ұнайды, жалақымыз да уақытылы беріліп, әртүрлі бұйымдар үйреніп жатырмыз. Мысалға медобилар, пақлабалар, менің істеп атқан бұйымым қазір воздушный трубочка деп аталады. Тойларға заказ не алған адамдар рахметін айтып, біздер соған әрдайым ризамыз. Жамбыл облысына жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы аясында биыл 2 миллиард теңгеге жуық қаржы қаралған. Ол қаражат бағдарламаның әр бағыты бойынша тұрғындарға жеңілдетілген несие ретінде беріледі. 2015 жылы Қордай ауданы республика деңгейінен барлығы 111 миллион ақша бөлінген. Былтыр 2014 жылғы кәсіп оқуын 50 адам бітіріп келді. Сол жоспар бойынша сол 50 адамға сол ақша бөлінеді. Биыл Жамбыл облысы бойынша кәсіпкерлік курстарынан 300-дей азамат өткен. Олардың 34-і кәсіпкерлік жоспарына сәйкес өз қаражаттарын қолына алып тірлігін бастап кетті. Осылайша бұл бағдарлама елді мекендердегі жұмыссыздардың санын азайтып, кәсіпкерліктің өркендеуіне серпін беріп отыр. Сәбит Әлдебай, Елдір Байділда, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысынан.